Қазақ телевизиясы талай талантты тәрбиелеген киелі шаңырақ. Осы мектептен түлеп ұшқан телевизия тарландары бұл күндері алыс шақын шетелдерде қызмет етіп жүр. Иә, ол рас, Гүлназ. Мәселе мына көршілес Ресейдегі танымал телемамандардың біразы қазақ телевизиясы дайындап шығарған кадрлар. Сондықтан ресейлік әріптестеріміз де бізді 60 жылдық мерейтойымызбен құттықтайды. Журналист жерлестеріміздің қазақ телевизиясы жайлы естеліктерін сол ресейдегі меншікті тілшіміз Нұртас Солтанұлы жеткізеді. Ольга Гудина ресей медиа нарығындағы беделді менеджерлердің бірі. Кезінде Россия телеарнасында лауазымды қызметтер атқарған жерлесіміз қазір НТВ телекомпаниясы бас директорының кеңесшісі. Кәсіби маман, білікті басшы Ольга Гудина қазақ телевизиясының түлегі. Когда был Камал Смаилов, председателем гостелерадио. Ол кезде мемлекеттік телерадионың төрағасы Камал Смаилов еді. Басқа да білікті тұлғалар болды. Біз сол мамандардан көп дүниені үйрендік. Мен режиссердің көмекшісі, кейін режиссер болып істедім. Үлкен қызметте болмасам да өміріме жетерлік үлкен тәжірибе жинадым. Кейін отбасылық жағдайыма байланысты Мәскеуге көшіп кеттім. Алайда қазақ телевизиясы тәрбиелеген кадрлардың ешқайсысы жерде қалған жоқ. Ал Сергей Русаков 80 жылдары қазақ телевизиясында «Молодежный четверг» бағдарламасын жүргізген танымал журналист. Кейін Ресейге қоныс аударып, кино саласына ауысқан режиссер 50-ге тарта фильм түсірді. Алайда ол күні бүгінгі дейін қазақ телевизиясында істеген жылдарын сол кездегі ұжымды сағынады. 80-х годах, когда ввели новый телевизионный комплекс. 1980 жылдары жаңа телевизиялық кешен салынды, жаңа қондырғылар орнатылды. Біз секілді жалындап тұрған жастар жұмысқа келді. Бұл біздің қазақ телевизиясының ерекше бір өрлеу кезеңі еді. Соның арқасында қазақ телевизиясы бүкіл кеңестер одағында Мәскеудегі орталық телевизиядан соң ең мықты екінші телеарнаға айналды. Шығармашылық жағынан да, техникалық мүмкіндігі бойынша да орталық Азия мен Кавказ республикаларынан біз үнемі бір қадам алда болдық. Тек 80 жылдарған емес, қазірде қазақ телевизиясы өзгілердің оқ бойы озық. Сондықтан болар, қазақ телевизиясы түсірген, қам өсірген кадрлардың күні бүгінгі деген қадыры бар. Қарашаңырақ қазақ телевизиясы тәрбиелеп шығарған талантты мамандар бүгіндері Қазақстандағы емес, Ресей, Белоруссия, Украина сынды көптеген елдерде табысты жұмыс істеп жүр. Біздің бүгінгі сюжетіміздің кейіпкерлері соның бірді екілі мысалы ғана. Әйтпесе кезінде Көктөбеден түлеп ұшып, бүгіндері Астанкино телеарнасында жұмыс істеп жатқан талантты тележурналистер, дикторлар, телеоператорлар, продюсерлер әлде баршылық. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.